Ал Көктөбе мұнарасына 30 жыл толды. Нысан Орталық Азиядағы ең биік мұнара болып саналады. Бұған дейін таза техникалық қызмет атқарған мұнара енді туристік орынға айналмақ. Онда ойын-сауық, сауда кешеннен бастап түрлі мақсаттағы орталықтар ашылатын болады. Көктөбеден Алматы алақандағыдай болып көрінеді екен. Қалай-қалай? Қалай-қалай? Алақандағыдай деймін. Көрген адамның сағынышында, көрмеген адамның қиялында жүретін Көктөбе мұнарасы осы. Таулардың биіктігі теңіз деңгейінен 1130 метр, ал телемұнара биіктігі 372 метр. Жаңа орталықтың аумағы 500 гектар. Көктөбе демалыс, спорт, ойын-сауық орталығына, сондай-ақ алдағы уақытта туристерге арналған әлемдегі ең танымал нысанға айналмақ. Мұнара 1982 жылы салынғанымен 1984 жылы 1 маусымда қолданысқа берілген. 2009 жылы архитектуралық ескерткіштер реестріне енді. Басты қызметі Алматы қаласы мен жақын аймақтарға телерадио сигналын тарату. Бастапқы жоба бойынша телемұнара 6 телевизиялық және 4 радиоарнаға қызмет көрсетуі тиіс еді. Антенна фидерлік тракты күрделі жөндеуден өткізгеннен кейін қазір 14 телевизиялық және 11 радио хабар таратады. Биіктігі жөнінен әлемдегі телемұналар ішінен 12-ші орынды еленет. Проект был московский. Мұнараны салуға 1000-ға жуық адам қатысты. Жобасы Мәскеудегі ал құрал жабдықтарын Ленинградтағы зауыттан алдырдық. Мекемемен мұнара бірге салынды. Сол уақыттағы біздің міндетіміз телевизиялық 5 бағдарламаны дәл уақытында жіберу болды. Телемұнара енді жаңа ғимаратпен толықпақ. Бұл Көктөбеге келетін туристер санын арттыру мақсатында жасалады. Жоспарда мәдени туристік орталықтардың жобалары бар. 2 жылдан кейін бірегей кешен 40 мыңнан астам турист қабылдай алады. Нам нужно как-то делать так, чтобы... Көктөбе аңғырлары өте кең, маңайындағы қоймалары да деме, сатушы сөрелері де жақсы. Ол жерде енді балалар мен үлкендерге арналған аттракцион болады. Ойын-сауықтың барлық түрі салынбақ. Көктөбе входит в первый этап. 2012 жылдан бастап Көктөбеде ел аумағын толық қамтитын сандық эфирлік жүйеске қосылды. 23 арна эфирде осы желілердің бойымен жүріп тұр. Ол Алматы қаласы мен облысты қамтиды. Жобаның бірінші кезең аясында телемұнарада 2 жедел саты салынды. 1 минутта 20 адамды 180 метрге биіктікке көтере алады. Көктөбеде спорттық нысандар да пайда болады. Мұнара сейсмологиялық жағынан тұрақты ғимараттардың бірі. Болашақта маңайында ландшафтық көріктендіру жұмыстары жүргізілмек. Осылайша қала басшылығының қолдауымен мерейтой тойлайтын Көктөбе жаңа кейіпке еніп жатыр. Жамал Бекмұхамбет, Ерлан Сағынбеков, Алматы телеарнасы.